Ассаламу алейкум, құрметті көкпар сүйер қауым, көкпардың жанашырлары. Қазақстан Республикасының 12-ші чемпионаты сіздердің алдарыңызда. Қазір көкпар алаңында Астана қаласының шабандоздары мен Қызылорда облысының шабандоздарының арасында кездесуді тамашалайтын боласыздар. Чемпионатқа 11 команда қатысуда. 4 топқа бөлінген командалар. Қазір сіздер 2-ші топтың командаларының ойынын тамашалайсыздар. Алаңдағы төреші, ұлттық дәреже төреші Жамалбек Тұратбек, оңтүстік Қазақстан облысының өкілі. Қапталдағы төрешілер, Серік Махметжанов, Павлодар, Марат Бекенин, Шығыс Қазақстан облысының өкілі, Алмат Молдағұлов, Шығыс Қазақстан. Мінекей, осы ойынға қазылығын, төрелігін айтатын төрешілерді таныстырып өттім. Ал команда құрамында кімдер өнер көрсетіп жатыр? Елордадан келген Астана қаласының командасы мына құрамда өнер көрсетеді. Қазбек Амангелдинов, Елдос Тілебалдиев, Александр Пупенко, Қуаныш Ырысмағанбетов, Мұстафа Ертаев, Бауыржан Айтмағанбетов, Ұлан Байтөреев, Арслан Қабжанов, Дәулетбек Омбаев, Ермек Көбей, Ұлан Қыбыраев, Дулат Нағубаев құрамында. Команданың жетекшісі Аманжол Қасенов, команданың жаттықтырушысы әрі ойыншысы Қазбек Амангелдинов. Сыр өңірінен келген ырыстыда күрішті Қызылорда облысының командасы мына құрамда өнер көрсетеді. Қанат Әбілбеков, Асхат Мырзагелдиев, Қазынабек Жақыпов, Сезбек Сыздықов, Серік Мырзабаев, Алтай Қоңқаев, Исатай Исақов, Әбдірасул Балтаев, Ертай Нәлтаев, Нұржан Қамбарбеков, Құрманбек Әпсенбет, Ерболат Шаханбаев құрамында. Команданың жетекшісі Ғабит Мақатаев, команданың жаттықтырушысы Сламхан Боранбаев. Мінекей, екі команданың құрамымен таныстырып өттім, құрметті көрермендер. Алайда осы командаға төрелігін айтатын төреші, ұлттық дәреже төреші Жамалбек Тұратбек, оңтүстік Қазақстан облысының өкілі қазір. Ойынның басталуына рұқсат беру сол-ақ екен, көрдіңіздер, қазақстандық шабандоздар Дәулетбек Омбаев кіші шеңберден Серкені көтеріп тақымына басып алды. Серке Дәулетбек Омбаевтың тақымында. Міне қараңыздаршы, атының басын оң соңды бұрып, тақымындағы Серкені ешкімге ұстатпай, қызылордалық шабандоздар қалайда Серкеге жетуге тырысуда, бірақ оған ешқандай мүмкіндік болып жатқан жоқ. Көріп отырсыздар, атына қамшы салып Дәулетбек Омбаев Серкені тақымына қысып алған. Қараңыздар, Серкені ұстамай жүрген. Команданың мықты белді ойыншыларының бірі Дәулет Омбаев міне қазір қазандыққа келді. Міне командалық әріптесімен бірігіп қазір Серкені қазандыққа тастаған сәті. Құрметті көрермендер, Дәулетбек Омбаев командалық әріптесімен бірігіп алғашқы салымға қол жеткізді. Құрметті көрермендер, есеп 1-0. Астана қаласының шабандоздарының мерейі үстем болуда. Мінекей, қайталау сәтінде көрдіңіздер, мінекей, Дәулетбек Омбаевтың қазір салымды болуына командалық әріптесі де Бауыржан Айтмағанбетов. Мінекей, үлкен Бауыржанның ықпалы тиді қазір Дәулетбектің салымды болуына. Жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді қазақтар, көріп отырсыздар. Есеп ашылды 1-0. Алаңдағы төрешінің белгісі ойын жалғасын табуда. Көк киімде, құрметті көрермендер, Астана қаласының шабандоздары, мінекей, сары киімде Қызылорда облысының шабандоздары. Алынды команданың мықтылығы, команданың жеңіске жетуіне, сол команданың жақсы дайындығы, жақсы аттармен қамтамасыз етілгені. Оның үстінде аттың үстінде отырған шабандоздардың ұлттық спорт көкпардың әдісайла тәсілін жақсы меңгерген шабандоздардың әдісайласы жеңіске алып келеді. Мінекей, қазір алаңдағы төрешінің сықырығы, өйткені бір минуттың ішінде Серке көтерілмеді кіші шеңберден. Қазір ереже солай. Үлкен шеңберге тасталынады, екі командадан бір-бір шабандоз ортаға шығады. Қазір төреші Серкені алып келуге астаналық шабандозды Арслан Қабжанов
Және 5-ші нөмірде Серік Мырзабаевтың арасындағы жекпе-жек. Ақжал, атақты Ақжал. Мінекей, Ақжал қазір тағы да өзінің мықтылығын танытып, Арсланның Серкеге еге болуына мүмкіндік жасады. Мінекей, Арслан атқа қамшы салып, қазандықты бетік алған сәті. 2-1 астаналық шабандоз аят деген ай. Көрдіңіздер, қазір Арслан тақымындағы Серкені командалық әріптесіне бермей, атының тізгінін кері қарай бұрылып, мінекей 2-ші салымға қол жеткізді. Есеп 2-0. Ойынның 1-ші бөлігінің 4-ші минуты. Арслан Қабжанов, атақты Ақжал, Арсланның астындағы. Шығыс Қазақстан облысынан шыққан Ақжал, мінекей командалық жүйеде көкпарға жақсы дайындалған. Сайгүлік, көрдіңіздер, жекпе-жекте оның еңбегі Ақжалдың Арсланның Серкені алуына ыңғай жасаған. Осындай Сайгүліктен неге айналмасқа? Ал енді көрдіңіздер, шабуыл кезінде аттың басын тежеп қалып, қарсыласының бәрін өткізіп жіберіп, ұршық шайырып, қазандықтың төңірегінде қазанға жеке келген Арслан Қабжанов 2-ші салымға қол жеткізді. Есеп 2-0. Астаналық шабандоздардың мерейі үстем болуда. Әзірге Сыр өңірінен келген шабандоздар қазір мінекей ілді. Сіз көкпарды Сыр өңірінің шабандозы 10-ші нөмірде Нұржан Қамбарбеков. Өкінішке орай көкпар алаңның сыртына шығып кетті. Көкпар алаңның сыртына шығып кеткен. Қазір кезекті жекпе-жек. Тағы да Арслан Ақжалмен және 5-ші нөмірде Серік Мырзабаев. Тағы да Арсланның мерейі үстем болды. Мінекей, көріп отырсыздар, құрметті көрермендер. Тағы да шабуылды аттың тізгінін қойып берген. Қараңыздар, аттардың арасын аралап, теріп бара жатқан Ақжалды. Мінекей, қазандықтың төңірегінде командалық әріптестері қызылордалық шабандоздардың бәрін айдап алып кетті де, Арсланды жеке қазанмен қалдырды. Қазандыққа жеке қалған Арслан 3-ші салымға қол жеткізді. Мінекей, Арсланның командалық әріптестерінің ойыншылардың бірін-бірін жақсы түсінушілігінің арқасында, қараңыздаршы, астаналық шабандоздар қызылордалық шабандоздардың барлығын алдына салып айдап өтіп кетті. Арслан қазандықпен жекпе-жек өзі қалды. Қазанға Серкені тастамастан басқа амал қалған жоқ. Мінекей, көріп отырсыздар, Арслан Серкені қазандыққа тастап, командасын жеңіске жетелеуде. Есеп 3-0. Астаналық шабандоздардың мерейі үстем болуда. Мінекей, тағы да кіші шеңберде жатқан Серке, кіші шеңберде Серкені кім көтерер екен? Қызылордалық шабандоз еңкейді, бірақ одан кейін астаналық шабандоз көтеріп тастап кетті. Қызылордалық шабандоз көтерді. Аят деген ай тағы да сүріп алды. Бұл жерде Серкенің жүнінен емес, сирағынан ұстау керек. Сонда мықты Серке түспейді. Қазір алаңның сыртына шығып кеткен Серке төреші ойынды шеңбердің ортасына Серкені тастап, қазір екі командадан бір-бір шабандозды тағы ортаға шақырады. Серік Мырзабаевты көріп отырмыз, ортаға шеңберге келе жатқан. Және бұл жолы астаналық шабандоздардан көріп отырсыздар, басқа шабандоз шықты. Тоғызыншы нөмірде астаналық шабандоз Дәулетбек Омбаев. Мінекей, Дәулетбек тақымына Серкені басып алды, көріп отырсыздар. Серке Дәулетбек Омбаевтың тақымында. Алаңда төрешінің ысқырығы. Мінекей, 2 минутқа қарамарға қазір қызылордалық шабандозды алаңдағы төреші Жамалбек Тұратбеков, Серік Мырзабаев ережені бұзғаны үшін 2 минут қарамарға отырғызылды. Серке Дәулетбек Омбаевтың тақымында болатын. Мінекей, астаналық шабандоздар шабуылды бастады, құрметті көрермендер. Мінекей, Дәулетбек Омбаев қазандыққа жеке келіп, келесі салымға қол жеткізді.
Есеп 4-0. Дәулетбек Омбаев. Ойынның бірінші бөлігінің 8-ші минуты болатын. Мінекей 4-ші салымға қол жеткізді. Қандай керемет салым, ешкім жоқ. Сарышаян атты сәйгүлік Дәулетбек Омбаевтың астында. Былтыр Алматы облысының құрамында өнер көрсеткен Сарышаян қазір Астана қаласына қайтып оралды. Негізі осы Астана қаласынан шыққан сәйгүлік Сарышаян. Астана қаласынан шыққан сәйгүлік. Мінекей қазір астаналық шабандоз Александр Пупенко бүркітше шүйіліп келіп, кішшеңбердегі серкені көтеріп кеткен сәтін көрдіңіздер, қараңыздаршы. Атының басын оңды-соңды бұрып, Александр Пупенко қазір қызылордалық шабандоз өзінің атынан түсіп қалды, ешкімнің ықпалы тиген жоқ. Қызылордалық шабандозға серкені тарту сәтінде, ал енді қараңыздар, Александрдың атының сондай ұшқырлығы, міне Александр Пупенконың тастаған тастасы. Серке қазір қазандықтың ортасына түсу керек еді. Қазандықтың жиегінде жатқан серкені қазір қызылордалық шабандоздар тартып алып, ойын ары қарай жалғасын табуда. Бірақ кереметтей тастас қазір Александр Пупенконың орындауында болды. Александр Пупенко Астана қаласының мықты шабандоздарының бірі. Мен көріп отырсыздар, серкені қазанға қалай тастаған сәтін, бірақ қазандықтың жиегінде қалды серке. Жастар арасындағы Қазақстан Республикасының чемпионаттарында сылып төселген мықты шабандоздың бірі. 2007 жылы Ақмола облысы Көкшетау қаласында өткен жастар арасында чемпионатта Қазақстан Республикасының жастар арасындағы чемпионатының ең үздік шабандозы атағын жеңіп алған және ең үздік салымшы мерген атты сәйгүлікпен көрерменнің көзайымы болған Александр Пупенко болатын. Қазір міне Александр басқа атта өнер көрсетуде. Ал мерген атты сәйгүлік оңтүстік Қазақстан облысына өтіп кетті. Ойын қыза түсуде, серке көкпар алаңында жатыр, оны кім көтерер екен? Міне алаңдағы төрешінің ысқырығы, серке қазір үлкен шеңберге тасталынады да, екі командтан бір-бір шабандоз ортаға шығады. Өйткені бір минуттың ішінде серке жаңа көтерілуге тиіс еді. Бір минуттың ішінде серке көтерілмеді. Ұлан Қыбыраев қазір серкені алып шеңбердің ортасына тастады. Қырғызстандық легионер Астана қаласының командасының құрамында өнер көрсетуде. Міне қазір жекпе-жекке шыққан сол Ұлан Қыбыраевтың өнері 11-ші нөмірде. Міне Ұлан Қыбыраевті көрдіңіздер ме? Бойы 1.67. Ұлан Қыбыраев қазір серкені көтеріп кетті. Алтын көк атты сәйгүлік, бірақ Ұлан Қыбыраев қазір серкені алаңға тастап кетті. Сөйтіп қайтадан көтерген Ұланды көрдіңіздер. Қараңыздаршы Ұланның шеберлігі. Көкпар алаңның сыртына шығып бара жатқанын білген Ұлан Қыбыраев серкені тастап кетіп алаңға қайтып айланып келіп серкені өзі көтеріп кетті. Мінекей командалық әріптесімен бірігіп қазір Ұлан Қыбыраев келесі салымға қол жеткізді. Яғни 5-ші салым ойынның 1-ші бөлігінің 11-ші минуты. Ұлан Қыбыраев алтын көк атты сәйгүлік. Мінекей бұрынғы атауы Орақбас, Қырғызстаннан шыққан сәйгүлік, ондай тотырайық. Үстіндегі қырғызстандық легионер Ұлан Қыбыраев. Мінекей Қырғызстан Республикасының 2004-2005 жылғы ең үздік шабандоз атағын жеңіп алған Ұлан Қыбыраев қазір Астана қаласының құрамында өнер көрсетуде. Есеп 5-0. Мықтыны мықты деу керек. Көріп отырсыздар, әзірге қызылордалық шабандоздар серкеге жармай жатыр десек болады. Өйткені мықты шабандоздар ешқандай мүмкіндік бермей жатыр. Көкпар алаңынан да, жекпе-жектерден де, кіші шеңберден де әзірге астаналық шабандоздардың мерейі үстем болуда. Қазір тағы да астаналық шабандоз мені көтерді. 5-ші нөмірде астаналық шабандоз Мұстафа Ертаев. Команданың
Ардагер шабандозы Мұстапа Ертаевтың тақымында. Тақымына түскен серке оңайлықпен шыға қоймайды Мұстапаның. Мінекей командалық әріптестері Мұстапаның атының тізгінінен ұстап қазандыққа қарай жетектеп алып бара жатқан жағдайы бар. Мұстапа не істер екен? Командалық әріптесімен бірігіп қазір жоқ, Мұстапаның қазір көкпар жағынан Қызылорда облысының шабандозы жармасып серкені қазандыққа тастауына ешқандай мүмкіндік берер емес. Астаналық шабандоздар қайда екен? Мінекей астаналық шабандоздар қазір Мұстапа Ертаевтың жанына кірді. Міне тастаған тастас. Салым, құрметті көрермендер, көрдіңіздер ме? Мұстапа Ертаевтың салымды болуына командалық әріптесі қазір көмектесті. Мінекей көрдіңіздер, қазандықтың төңірегіндегі қарбалас сәт. Сондай мүмкіндік туған, бірақ қызылордалық шабандоздар Мұстапаның тақымындағы серкеге жармасып тастауына мүмкіндік бермей жатқан сәтте Мұстапаның командалық әріптесі, мінекей көрдіңіздер ме, дер кезінде жанынан табылып қазір Ермек Көбей кереметтей салым. Астаналық шабандоздар қазір 6-шы салымға қол жеткізді. Мұстапа Ертаев ойының бірінші бөлігінің 15-ші минуты болатын. Серке қызылордалық шабандоздарда бірақ алаңға түсіп қалды. Қазір Серке кім көтерер екен? Қызылордалық шабандоздар серкені көтеріп тақымына басып алды. Астаналық шабандоздар ешқандай мүмкіндік берер емес. Еркін көкпар алаңында жүріп, атын оңды-соңды бұрып, қазір дода атын жетектеп, астаналық шабандоз қазір көкпарды тартып алған болатын. Аят деген ай, серке тағы да көкпар алаңында қалды, түсіп қалды. Ал енді астаналық шабандоздың атынан түсіп қалған сәтті көрдіңіздер. Ал енді қазір нағыз батырлардың бірін-біріне атты салып жатқан жағдайы бар, көріп отырсыздар. Ешқандай нағыз батырларға тән білекті де жүректі батырлардың ойыны, көкпар ойыны, алаңдағы төрешінің сықырығы. Құрметті көрермендер, өйткені бір минуттың ішінде серке көтерілмеді көкпар алаңында жатқан. Қазір шеңбердің ортасына тастайды да екі командадан бір-бір шабандоз, мен алаңдағы төрешіні көріп отырсыздар. Қазір Серік Мырзабаев 5-ші нөмірде қызылордалық шабандоз серкені көтеріп тақымына басып алды. Серік Мырзабаев 10-ші нөмірде Ермек Көбей болатын. Мінекей қызылордалық шабандоздар қазір шабуылды бастауға тиіс, бірақ астаналық шабандоздар аттарын көлденең қойып, қазір қараңыздаршы, 3-1 астаналық шабандоз. Астаналықтардың астарындағы аттары да мықтылық жасап жатыр, оны мойындауымыз керек. Аттардың шұқырлығы, аттардың дода кештігі, бұл жерде жүректілігі. Серкені басып алған қызылордалық шабандоз қалайда қазандыққа міне келуін келді, бірақ ол серкемен болып кетті. Тақымындағы серкемен шамасы келмей шаршады Серік Мырзабаев. Мінекей қараңыздаршы, қазір командалық әріптесіне ауысып серкені берді Серік Мырзабаев. Мінекей қызылордалық шабандоз қазір не істер екен? Төртінші нөмірде қызылордалық шабандоз Сезбек Сыздықов. Сезбек Сыздықов міне қазандыққа келіп, қазір Қызылорда облысының шабандоздары қарымта салым салды. Қазір командалық Қанат Абылбеков мінекей қарымта салым салған. Қараңыздаршы, Сезбек Сыздықовтың тақымындағы серкені алып қазандықтан бірақ шығарған Қанат Абылбеков. Ойынның бірінші бөлігінің 19-ші минутында қызылордалық шабандоздар қарымта салым салды. Мінекей ойынның бірінші бөлігі аяқталды.
Мінекей ойынның екінші жартысы да басталып кетті. Шеңбердегі серке кім көтерер екен? Бірін-бірін аңдып жүрген шабандоздар. Қазір қызылордалық шабандоз көтеріп кетті. Екінші нөмірде қызылордалық Асхат Мырза келді. Асхат не істер екен? Тақмына серкені басып алып, Асхат келуін келді аят деген ай. Асхат серкені тақымынан шығарып, серкені қазандыққа ұрды да қалдырып кетті. Серке көкпар алаңында жатыр. Бұл жерге әдіс айла тәсіл керек. Мінекей қызылордалық шабандоз көтеріп қазандыққа қазір серкені тастады. Қараңыздаршы, Нұржан Қамбарбеков ойынның екінші бөлігінің екінші минуты, яғни 22-ші минутта Нұржан Қамбарбековтің қарымта салымы. Бәрекелде, қазандықтың төңірегінде жатқан серкені көтеріп, қазандықтың ішінен бірақ шығарған Нұржан Қамбарбеков. Ойынның екінші бөлігінде астаналық шабандоздар кішкене өздерін тоқ мелісінді ма, қызылордалық шабандоздарға мүмкіндік беріп, қазір серкені көтеріп, қазандыққа шабуыл жасауына мүмкіндік беріп жатқан жағдай бар. Қазандықтың төңірегінде де көрдіңіздер, қызылордалық шабандоз еркін Нұржан Қамбарбек еңкейіп, серкені көтеріп, қазандықтың ішіне тастап жіберді. Яғни қарымта салым салынды. Есеп 6-2. Кезекті жекпе-жек. Серік Мырзабаев 5-ші нөмірде. Және 1-ші нөмірде Қазбек Амангелдиновтың арасындағы бәсеке. Қазбек сары шаянмен серкені көтеріп тақымына басып алды. Мені көріп отырсыздар, көкпар алаңында сары шаян мен Қазыбек қазір. Бірақ қызылордалық 3-1 шабандоз қазір Қазыбекке барып, Қазыбектің тақымындағы серкені алуға тырысуда, бірақ серкені ұстатпай, Қазыбек қараңыздар, атын тоқтатып қалып өткізіп жіберді де, атын кілт бұрып. Міне, атты да жүргізе білу керек шабандоз. Бұл да әдіс айла. Міне, жеке қазір ешкім тақымындағы серке, мінекей көріп отырсыздар, көкпар алаңында сары шаянмен ойқастатып жүрген Қазбек Амангелдинов, команданың жаттықтырушысы. Команда әріптестері қазір Қазбектің еркін қазанға баруына ыңғай жасау керек. Міне көріп отырсыздар, Қазбек тағы да тоқтатып қалып, көрдіңіздер ме? Атының басының қайымдылығы. Қазір командалық әріптесі Елдос Тілебалдиев серкені алмақ болған, бірақ Қазыбек серкені берген жоқ. Көріп отырсыздар, Қазыбек те сары шаян да шаршады. Оны мойындау керек. Ат 1-2 минут ары кетсе 3 минут жұмыс жасау керек. Одан кейін шабандоз да атта шаршайды. Оңай емес. Өзінің командалық әріптесіне асырып жіберу керек еді. Міне қазір көкпарды асырды, асыруын, бірақ сол сәтте қызылордалық шабандоз жармасып серкені тартып алған болатын, бірақ серке көкпар алаңында қалды. Қазір қызылордалық шабандоздар серкені көтеріп тақымына басып алған. Серке көкпар алаңы сыртына шығып кеткен екен, құрметті көрермендер. Міне көкпардың жанашырлары белгілі шабандоз Зұлпар Ақсақал. Барлық Қазақстанның түкпір-түкпірінде болатын көкпар додаларының барлығына қалмай барып тамашалайтын ақсақал қариямыз. Мінекей кезінде сынау КСРО-ның кезінде Қазақстан Республикасының жалауын желбіретіп, Краснодар, Пятигорск, Тбилиси, Москва атшабарларында өнер көрсеткен ақсақал қариямыз. Мінекей 70-тің үстінде қазір. Батырлдарының ойынын тамашалап атқан жағдайы бар.
Қызылордалық шабандоздар қазір мінекей ойынның екінші бөлігінде не істер екен? Міне қазандыққа келуін келді, бірақ астаналық шабандоздар. Міне астаналық шабандоз тартып алды. Алтыншы нөмірде астаналық Бауыржан Айтмағанбетов. Астаналық шабандоз Көкпар Бауыржанның тақымында. Қызылордалық шабандоз Бауыржанды қақпайлап қазір. Бірақ командалық әріптестері Бауыржанның қазандыққа еркін баруына ыңғай жасады. Міне қазандыққа жеке келген Бауыржан Айтмағанбетовтың салымы, құрметті көрермендер, қараңыздаршы. Командалық әріптестері қандай ыңғай жасады қазір Бауыржанға. Әр шабандозды бір-біреуден алып кетіп, Бауыржанның қазандыққа жеке баруына ықпал жасады. Бауыржан Айтмағанбетов 6-шы нөмірде астаналық шабандоз, мінекей көріп отырсыздар. Жеке тастасы, ешкім кедергі болған жоқ, тақымында серкені шығарып, қазандықтың ішінен бірақ шығарған Бауыржанды көрдіңіздер. Ойының екінші бөлігінің 7-ші минуты болатын Бауыржан Айтмағанбетов, яғни 27-ші минутта 7-ші салымға қол жеткізді. Есеп 7-2. Ұлан Қыбыраев көтеріп кетті. Көрдіңіздер ме? Серкенің үстінде тұрған ұланның қимылын. Сондай мүмкіндік болды, ол мүмкіндікті еш жібермей. Әпсәтте еңкейді де серкенің сирағынан ұстап көтеріп тақымына басып алған ұланның ептілігін көрдіңіздер. Ұлан Қыбыраев. Міне алтын көктің үстінде Ұлан Қыбыраев. Жаңа мен айттым, осы Сәйгүлікке де тоқталып кеттім. Орақбас атты Сәйгүлік болатын. Қазір командалық әріптесіне асырып жіберді серкені Ұлан. Қырғызстанда өнер көрсеткен Сәйгүлік. Қазір Аманжол Қасеновтың Сәйгүлігі. Сол Сәйгүлікке жаңа атау беріп, алтын көк деп. Сол алтыннан үміттеніп жатқан астаналық шабандоздар мүмкін осы биылғы 12-ші чемпионатта мүмкін алтыннан алқа тағар. Команданың мықты команда екеніне дау жоқ. Қазір команда құрамында мықты шабандоздармен жасақталған. Ермек Көбей, Ұлан Байтөреев, жаңағы Дәулетбек Омбаев, Мұстафа Ертаев, Арслан Қабжановтар команданың белді мықты ойыншылары. Ұлан Қыбыраев, жаңа көрдіңіздер, алтын көктің үстінде. Қазір команданың қорғаушысы Қазақстан құрама командасына мүше Ермек Көбей 13 нөмірде. Ермек Көбей қазандыққа келді. Бірақ Ермек Көбей қазір уақытқа ойнап атқан жағдайы бар. Қараңыздаршы, қазандыққа тастауға да аңғай білдірмеді. Өйткені жұптасып тастауда астаналық шабандоздар қазір көрдіңіздер бірін-біріне асырып жіберіп, қазір Ермек те командалық әріптесіне асырып жіберді. Ұлан Байтөреев 7-ші нөмірде. Команданың қорғаушысы Ұланда. Қараңыздаршы, астындағы Ұланның Сәйгүлігінің аршып орнында секіріп тұрған. Тақымда серкені ешкімге бермей, міне. Ол серкені тартып алу үшін оған да күш керек, ыңғай керек. Ал енді сол серкені алдымен ұстай алса, Ұлан Қыбыраев қазір серкені қазандықтың артына тығылып, серкені өңгеріп алды. Ал Ұлан Қыбыраевтың қазір, қараңыздар, серкені тақымына салмай, аттың тізгінін құйырып, тізгінін жіберіп, аттың құйрық жалы сусылдап, қараңыздар, қызылордалық шабандоздарға жеткізбей кетіп бара жатыр. Аят деген ай қазандықтың жанынан да жұлдызша ағып өтіп кеткен қазір Ұлан Байтөреевті көрдіңіздер. Ұлан енді серкені тақымына салды қазір. Өйткені серкеге жармасса шабандоздар алып қалатынын білді Ұлан. Жаңа бір мүмкіндікті осы қазандықтың жанынан өтіп бара жатса тастап кетем деген ниет болған, бірақ оған Ұлан үлгері алған жоқ. Қазір Ұлан да командалық әріптесіне асырып жіберді. Рысмағанбетов
Бәрекелді, қуаныш ұрсымаған бетіп те көк бар. Төртінші нөмірдегі шабандоз, астаналық бұда мұқты шабандоздардың бірі қуанышта. Осы тұлпар атшабарында серке көкпар алаңын сыртына шығып кеткен қапталдағы төреші жалауды көтерді. Қақаған қыстың суықтығына қарамай, осы ұлттық спортымыздың жандануына атсалысып жүрген осы астаналық шабандоздар жаттығулар жасап арнайы дайындық жасайды. Мінекей, Қазақстан Республикасының чемпионаттарында жүлдегерлер қатарында көрініп, сонымен бірге қазір қызылордалық шабандоз көтерді, Қуаныш Рысмағанбетов жармасты. Кімде қалар екен? Серке, көрдіңіздер ме? Қызылордалық шабандоз бір сирақтан аяғын асырып, қазір Серік Мырзабаев. Ал Қуаныш Рысмағанбетовтің аты алға қарай. Көрдіңіздер, қазір ой бірмай. Ойын барысында аттың алдына шықпаған қызылордалық шабандоздың аты құлап, аттың үстінен шабандоз да құлап қалған жағдай бар. Алаңдағы төреші ойынды тоқтатты. Ал енді көрдіңіздер ме? Қуаныш Рысма 3-ші нөмірде Александр Пупенконың атының алдынан шыққан, артқы сауырсынан қаққан Пупенконың аты қызылордалық шабандоздың атының құлауына ықпал жасады. Аттың үстіндегі шабандоз да құлап қалды. Нағыз білекті де жүректі батыр ұлдардың ойыны, құрметті көрермендер. Көкпар, яғни серке, астаналық шабандоздарда болатын. Қазір Елдос Тілебалдиев міне екінші нөмірде ойын жалғасын табуда. Ал енді мұндай жағдайларды сіздер чемпионаттарда көріп жатырсыздар. Нағыз мықтылардың ойыны, білекті де жүректі батырлардың ойыны. Ал енді аттың сондай жылдамдықта шауып келетінін сіздер білесіз, екпінін. Ал енді жаңағы қазір көріністе. Ал енді ат құлаған жағдайда жалын төсейді деген қағида бар қазақта. Шабандоз тұрып атына қайтып қонды. Нағыз мықтылар, мықтылар деп айтсақ қателеспейміз, нағыз батырлар. Мінекей Елдос Лебалдиев, жас шабандоз, былтыр Алматы қаласының командасының, Алматы облысы командасының құрамында өнер көрсеткен Елдос Лебалдиев қазір Астана қаласының құрамында өнер көрсетуде. Міне көріп отырсыздар, бірақ қазандықтың төңірегінде Елдостың да серке әлі де сол Елдос Лебалдиевтің тақымында. Жастар арасында чемпионатта ысылып төселген, жастар арасында Қазақстан Республикасының күміс жүлдегері Елдос Лебалдиев Алматы облысы командасының сапында. Міне қазандыққа жеке шыққан Елдос Лебалдиев. Мінекей құрметті көрермендер, тастауын тастады, бірақ көрдіңіздер, Елдостың соңғы сәтте шамасы келмей қалды. Қазір көкпарды қызылордалық шабандоз көкпарды алып тақымына басып алды Қанат Әбілбеков. Мінекей атына қамшы салған Қанат Әбілбеков қазір сытылып екі шабандоздың ортасынан шығып кетуге тырысуда. Бірақ астаналық шабандоздар 12-ші нөмірде Елдос Лебалдиев қазір жармасып серкені. Серке әлі де сол Қанат Әбілбековтің тақымында. Қанат командалық әріптесіне Нұржан Қамбарбековке ауысты. Мінекей Нұржан Қамбарбеков қазір серкенің тақымына басып алды. Нұржанның қазандыққа еркін баруына астаналық шабандоздар ешқандай ерік бермей жатыр. Көріп отырсыздар, қазір Мұстафа Ертаев барып жармасқан сәті Нұржан Қамбарбековтің тақымындағы серкеге. Бірақ Нұржанда оңай шағылас салатын жаңғақ емес, тақымына салған серкесін оңайлықпен бере салмайды. Мінекей қазір қызылордалық шабандоздар шабуылын үдете түсуде. Бірақ астаналық шабандоздар қазір
Қуаныш Рысмағанбетов. Атын тоқтатып қалып, қарсыластарын өткізіп жүрген қазір Нұржан Қамбарбеков қазандыққа келді. Міне командалық әріптесі Қанат Әбілбековпен бірігіп қарымта салым салды. Мінекі құрметті көрермендер, көріп отырсыздар, Нұржан Қамбарбеков командалық әріптесі Қанаттың ықпалымен қарымта салым салды. Қазір салымды болды. Есеп 7-3. Астаналық шабандоздардың мерейі үстем болуда. Қанат Әбілбеков қазір Нұржанның салымды болуына ықпал жасады. Көрдіңіздер жаңа қайталау сәтінде. Ал енді кішкенберде Серкені тағы да астаналық шабандоздар еңкейіп көтеруге тырысуда. Астаналық шабандоз көтеріп кетті. Қазір Сары Шаян мен Дәулетбек Омбаев Серке алаңның сыртына шығып кеткен жоқ. Ойын әлі жалғасуда. Қараңыздар, Серке әлде сол Дәулетбек Омбаевтың тақымында. Дәулетбек Омбаев командалық әріптесіне ауысты. Серкені қазір 7-ші нөмірде Ұлан Байтөреевке асырды. Ұлан Байтөреев не істер екен? Ұлан қазір атын ауыстырып мінген екен. Сол тақымына басып алған Ұлан Байтөреев. Атының басын қайырып қазір кетті Ұлан Байтөреев. Ал қызылордалық шабандоз да басын келте қайырған еді, аты сүрініп қалды. Көріп отырсыздар. Міне бұл жерде де 2-1 шабандоздың ортасынан сытылып шығып кеткен Ұлан Байтөреев қазір уақытқа ойнап жатыр. Көріп отырсыздар, тақымына Серкені басып алып ешкімге бермейді. Астаналық шабандоздар бірін-біріне асырып, қазір Ұлан да командалық әріптесіне асырып жіберді. Ермек Көбейге салып берді. Команданың қорғаушысы Ермек Көбей мінекей. Көкпар алаңында ойқастатып, тақымында Серкені ешкімге ұстатпай жүрген Ермекті көріп отырсыздар. Яғни уақыт астаналық шабандоздарға ойнап жатыр десек қателеспейміз. Міне Ермек Көбей соңғы сәтте аят деген ай. Қазандықтың жиегіне ұрылған Серке көкпар алаңына түсті. Серке әлі де көкпар алаңында жатыр, құрметті көрермендер. Мінекей алаңдағы төреші де мұқият бақылап тұр. Мінекей қызылордалық шабандоздың қазір аты жан бастап отырып қалған сәтін көрдіңіздер. Қарсылас командының шабандозының атының ықпалының арқасында міне соңғы сәтте атынан түсіп те қалды. Қайтып 3-ші нөмірде қызылордалық шабандоз Қазынабек Жақыпов. Мінекей алаңдағы төрешінің ысқырығы, құрметті көрермендер. Қазір кезекті жекпе-жек. Бұл орайда сіздер астаналық шабандоз Ермек Көбейдің тастасын көрдіңіздер. Ойын аяқталыпты. Мінекей, құрметті көрермендер, қызықты да тартысты кездесу Астана қаласының шабандоздары мен Қызылорда облысының шабандоздарының арасында өткен болатын. Астаналық шабандоздар өз тобында бірінші орын алды. Мінекей. Сонымен жүлделі орындарға таласатын болады астаналық шабандоздар. Сіздермен бірге болған Қазақстан ұлттық арнасы спорт бағдарламалары шығармашылық бірлестігі хабарды жүргізген Мұрат Қыдырбай. Келесі көкпар додаларында кездескенше ағайын, қос сау болыңыздар.